Ассалам алейкум, менің құрметті оқырмандарым. Мынау тамшылатудың магистралы, мынау фильтрі. Осы жерден қазір мынандай шалғайтындармен, анан кран дейді, мынаны тройник дейді, қазақшасын білмейді екен. Мынау бугілі, мынау заглушка дейді, мынау біткеннен кейін осын артық суға кетпеу үшін жауып қоятын боламыз. Сосын мынандай қосымша елулік ПВХ труба керек болады. Бұл жерден бөлейін деп жатқан себебім, мен мына жаққа қарай мына полияның мына жақта қазір егіліп тұрған өнім алып жатқан полям, ар жаққа анау тұрған жерге жаңадан поля егейін деп жатырмын, мына көшеттерді алла бұйыртса. Осы жерден қазір бөліп суды мынаққа да және мынаққа да жібере беретін қылып істейін деп жатырмын. Соны қалай істеу керектігін көрсетіп жібердім сіздерге. Одан кейін мынандай тройник жасап жатырмыз. Мынау мынандай трубадан 25 сантиметр кесіп алдым. 25-25-тен 3 бөлік былайынан жалғастырып тройникті құрап отыр. Қазір мынау мына жерге жалғанады. Сосын міне ана кран жалғанады. Сосын мына бетке де кран жалғанады. Мұны жалғау үшін былай етесіздер. Мынадай шешесіздер. Шешкеннен кейін мынандай ішінде бөлініп бөлініп шығады өзі. Осылардан алып бірінші мынандай ішіндегі ақ мынандай пластмассын саласыздар. Бірінші жоқ, мына бірінші мынаны кешіресіздер. Мына көгін бұрандасын саласыздар бірінші. Осылай. Сосын мынаны саласыздар. Мінекей, қатты ары қарай апарудың керегі жоқ. Сосын мынаны апарып аласыздар. Мұның ішінде сальник болады. Бұл сальникті де осы тұрысында да салуға болады. Енді маған өзіме ыңғайлы болу үшін мына турбаның басына салдым. Енді осылай саламыз. Осы кіреді, осы бұлыңғыратып аламыз. Өзің ішінде кетігі болады, осы жерге апарып керек. Сосын мына қарасын бұл метрін кіріп жеткізіп аламыз түбіне дейін. Сосын мына ақты итеріп апарамыз. Осыдан кейін мынаны жайлап бұраймыз. Бұл мықтап бұрау керек. Мүмкін болса пум деген мынандай орайтын не болады, суды ақпайтын. Бұндай болмай қалды, кеше таусылып қалыпты. Негізі ора жіберген жақсы мына жеріне. Түзу болу керек. Мінекей, мынаны мына тройникте жалғап алдық. Мына фильтрде мына құдықтан келеді. Негізгі судың көзі сол жақтан келеді, мына жақтан. Мынау айттым жаңа түсіндіріп. Мына жаққа жаңадан егістік егейін деп жатырмын. Мына жаққа биыл қазір қандай шылан жалғанатынын көрсетемін. Сосын мынау мына полияға кететін болады, мына егістік алқапқа. Мына крандармен регулировка жасауға болады. Мінекей, мына бұрап осындай немен бұрап мынаны жауып мынаны ашамыз. Сол кезде ашылған кезде былай қарай су кететін болады. Осымен регулировка жасауға болады. Қазір мына жаққа осындай шланга жалғайтын боламыз. Ол пластикалық труба елулік. Менің мотопомпам, су тартатын моторым елулік. Осыны жалғайтын боламыз.